жаңа дастархан жайымыз деді ғой, дастархан жайып Қыдыр ата келеді деп Қадыр мен Қыдырды шатастырып жатады. Жүретін азаматтар бар. Соларға алтажын ажыратып, қайсының дұрыс бұрыс екенін айта кетсеңіз. Жоқ, оны Қадыр деген сөзді біреулер Қыдыр деп алып, әсіресе мына Өзбекстан жақта бұрын бір болған жағдай екен. Жаңа Қыдыр ата келеді, не болмаса жаңағы мынадай сөздер бар екен. Түнде бір жаңағы жарық жұлдыз ұшып өтеді екен. Сол жаңағы Ләйләтул Қадыр дегенді сол жерде Өзбекстандағы бір кісілер Ләйләк Қадыр деп, ана Ләйләк деген құс бар ғой, айыст. Сондай Қадыр деген сондай бір құс ұшып келеді екен. Сол уақытта не нәрсені ұстай қалсаң, сол алтынға айналып кетеді екен деген сондай бір жаңа келін бала емізіп отырып, бесікті ұстай қалған екен. Баласымен қоса алтынға айналып кетіп, одан Құдайдан тілеп, ана баламды қайтар деп деген сияқты осындай бір әфсана сөздер, аңыз әңгімелер айтады. Ондай ештеңе жоқ. Ләйләтул Қадыр деген Қадыр түні. Бұл түн адамның тағдырына байланысты айтылып жатыр ол жерде. Қадыр түні деген де сөз емес. Қадыр түні. Енді адамның тағдыры осы күнге келесі жылға шейінгі оның ырзық несібесінің бәрі жазылатын сондай түн. Ендеше сіздің ырзық несібеңіз молынан болу үшін осы түнде көбірек дұға етіп қалыңыз деген мағына. Қыдыр ата келеді екен, жаңа аяз атан күткен сияқты. Сондаймен байланыстырып алды, осы Қыдыр ата келіп кетеді екен деген сияқты бір сөздерді айтып жүреді. Бұның бәрі қате. Бұл түн енді бұл түнде періштелер түседі. Ол ешкім ол періштені көрмейді де ешкім. Біз періштені көреміз бе, бір аспаннан түсіп жатқаны көріне ма, бәлем ба деген ондай ешкім ондай періштені көрмейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам енді періштелерді көрген, бірақ қасындағы сахабалар оны көрген жоқ. Сондықтан бұл түнде біз періштелерді көреді екенбіз дегенде ол ойда дұрыс емес. Ендеше бұл түн тағдырлар жазылады, келесі жылға шейінгі ырзық несібелер жазылады. Ендеше ырзық несібеңіздің мол болуы үшін жылыңыз, ендігі жылға шейінгі жылыңыз сәтті болуын Алла тағаладан көбірек тілеп қалатын сондай бір ұтымды түн екен.